ет сақтайтын холодильник. Мынау сиырдың еті, мынау қойдың еті, мына жерде жылқының еттері бар. Мына көріп тұрғаныңыз сиырдың еті. Мыналар жылқының қажылары. Кешке ет сойылады. Сойылғаннан кейін холодильникте суытып аламыз. Одан кейін осы жерге келіп асып келіп қоямыз. Кешке дейін ет салқында тұрса, тоңып қалмаса, оның дәмі кетпейді, өзінде қалады.